Орталық шығыс республикалық көлік артериясындағы атқарылып жатқан жұмыстарда өз көздерімен көру үшін Нұрдан партиясының Қазақстан республикасы парламенті мәжілісіндегі депутаттық фракциясы жырындағы Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасын орындауға жұмсалған қаржының тиімді игерілуін бақылайтын комиссиясы көшпілі кеңестерін Шідерті кентінде өткізді. Бұл жерде қонақтарды Екібастұз әкімі Қайрат Нүкенов, Қазавтожол компаниясының Павлодар облыстық филиалының басшысы Қайрат Кәрібаев қарсы алды. Осыдан 4 жыл бұрын елордамыз Астана мен облыс орталығы Павлодар қалалары арасындағы жолды қайта салу басталған кезде өңір тұрғындары қуанып, оның аяқталуын асыға күткені белгілі. Бірақ ирандық Dena Raxas Construction компаниясының сапасы тұрған жұмыстарының салдарынан облысымыздағы 115 шақырым жолды қайта салу мүлде тоқтап қалған еді. Сондықтан Қазавтожол ұлттық компаниясы өткен жылы басқа мердігерлерді бұл жобаға тартқан еді. Қойылып отырған сұрақтардың көбі мына Dena деген компания осыдан 3 жыл бұрын банкротқа кетіп жұмыстарын жүргізе алмаған компания. Оның ішінде 115 шақырым болған 3 лотты дейміз, енді 46-46 километрден 2 участок и 1 километр 20 участок. Соның бүгін 215 километрінде жол салынып жатыр. Это Ақмола құрылыс материалдары деген компания, және біз өттік, көрдіңіздер, оның уже 9 километрін үстімен жол бердік. Осы 2 айдың ішінде 20 километрге үстімен бір жақ 4 паласаның 2 паласасымен жол ашылады. Екінші участок Автодор сервис деген компания, бұл Шідертіден Екібастұзға дейін 46 километр, бүгінгі күні 23 километр ашылды. Ең жаман участогының үстімен қазір жөндеп жол берілді. Биылғы жұмыстарға деп шамамен 6 миллиард 434 миллион теңге қаржы бөлінген, тағы 8,5 миллиард теңге дейі келер жылы бөлінеді деп күтілуде. Айта кетуіміз керек, мердігер кәсіпорын өз жұмыстардың қарқынды атқаруда. Облыс орталығына дейінгі тауқыметі көп жолдың бөлігі Қалқаман кентінен кейін басталатынын көлік жүргізушілері біледі. Екібастұз пограничник дейміз, ауылдың екі ортасы тоже 46 шақырым еді. Оның бүгінгі күні 14 километріне бетон салынып жол ашылды. Қазіргі күні 10 километр бетон салынды. Енді бетон салынғаннан кейін 28 күн оның өзінің кеуі қату мерзімі бар. Соны тосып отырмыз. Қазір 28 күн болғаннан кейін, бір 10-15 күннен кейін уже ол жерде де жол ашыла бастайды. Жалпы Астана мен Павлодар арасындағы жолды қайта салуға 11 мердігер кәсіпорын қатысып жатыр екен. Сондықтан кей кәсіпорындар өздерінің мойындарына алған міндеттерді орындап, жолдарды қолданысқа беріп те үлгерді. Бүгінгі күні Автодор сервиспен 25 километр былтыр тапсырылған бетонный жол. Енді қазір Юнисерппен 30 шақырым и Ақжолмен 46 шақырым жол биыл пайдалануға беріледі. Депутаттар жол бойындағы қызмет көрсету нысандарында аралап түсті. Соның бірі 26 адамға арналған қонақ үйі, автокөліктерге қызмет көрсету орны бар үлкен кешен. Халық қалауларының негізінен қызықтырғаны ирандық компанияның істемек еткен жол бөліктері. Олқылықтарды жою үшін ең бастысы жұмыс деп жолды салу керек. Өйткені ол бөліктерде іс жүзінде ешқандай жұмыс атқарылмаған. Жаман жолдармен өзімізде жүріп көрдік. Ол жерлерді толықтай бұзып қайта салады деп бізді сендірді. Және сол жұмыстар басталып жүріп жатқанын көрдік. Тағы бір тоқталатыны, орталық шығыс көлік жолдарының жалпы ұзындығы 905 шақырым болса, оны жөндеуге шамамен жалпы 391 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді деп жоспарланған. Биыл жылға дейін 208 миллиард теңгесі игеріліпті. Финансирование очень большое на самом деле. Өте үлкен көлемде қаржы салынуда. Елбасымыздың бастамасымен іске асып жатқан Нұрлы жол бағдарламасының арқасында осындай жұмыстар жүріп жатыр. Жол бойында қызмет көрсететін кешендер салынуда. Астана Павлодар арасындағы жол 4 жолақты болатын болса, соның 2 жолағы биыл кей жерлерде қолданысқа берілуі тиіс. Сөйтіп екі ортаға жаңа жолмен жүруге мүмкіндіктер туады. Толықтай 2019 жылы беріледі деп күтілуде.